Армыстар құрметті көрермен, бизнес арна эфирінде сұхбат бағдарламасы өздеріңізбен бірге мен Ернар Тайжан бүгінгі студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Талғат Маханов, Жасыл Даму акционерлік қоғамының баспасөз хатшысы. Талғат мырза, қайырлы күн. Қайырлы күн. Қош келдіңіз. Ең әуелі осылай уақыт тауып сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Рахмет. Мына енді 1 қыркүйекке дейін елге кіргізілген көліктер утилизациялық алымнан босатылады. Енді бұл тұрғыда қазіргі жағдай қандай? Енді кім төлейді бұл алымды? Қандай ақпараттарыңыз бар? Көпшілікті қызықтырып тұрған көкей тесті. Қазіргі кездегі көкей тесті мәселеден бастап жатсыз ғой. Бұл енді негізінен бұл мәселені мемлекет басшысы 1 қыркүйектегі жолдауында айтты. Бірақ әлі күнге сұрақтар көп. Иә, ол бұл мәселені қазіргі кезде Ішкі істер министрлігі заң жобасын дайындап, оны парламенттің қабырғасында талқылаудан өтіп, қазіргі кезде Ішкі істер министрлігінің сайтында қоғамдық талқылауда тұр. Енді заң жобасын қабылдау мәселесіне келген кезде 1 қаңтардан бастап күшіне енеді, жүзеге асады деп жоспарланып отыр. Бізге жеткен ақпарат бойынша. Енді бұл мәселені Ішкі істер министрлігі ғана қарайды, немесе Ішкі істер министрлігінің дайындаған жобасы деп тағы ауызды құршықпен сүртуге болмайтын шығар. Енді біздің де бұл салаға қатысымыз болғасын, кейбір мәселелерді айтпай кету немесе тереңірек тоқталу қиын болса да, бірақ ақпарат беру керек сияқтымыз. Енді бұл жерде 1 қыркүйекке дейін келген көліктердің ішінде бұл енді кедендік тіркеуден өтіп, осы Қазақстанның территориясына кірген көліктер 1 қыркүйекке дейін. Олар жаңағы Ішкі істер министрлігі дайындаған заң жобасының шеңберінде бір реттік алым, бір реттік төлем төлеу арқылы ғана заңдастырылады. Оның ішінде утиль алым жоқ. Яғни бұл жерде біз утиль алым жоқ болғандықтан Жасыл Даму акционерлік қоғамының бұл жерде ешқандай қатысы жоқ деп жыл жауып қоя салуға да болады. Бірақ енді бұл жерде біз бұған жаңа өзіңіздің сұрағыңызға сәйкес бұған тоқталғымда келіп отырғаны, біздің халықтың көпшілігі бұл жерде утилизациялық алымды 1 қыркүйектен бастап 200 мың, немесе кейбір ақпараттардың көздерінде айтып жүргенде 300 мыңның көлемінде ғана төлейміз деген жаңсақ пікір қалыптасып келе жатыр. Енді бұл негізінен дұрыс емес. Енді бұның астын сызып, шекесіне таңба басқандай қылып нақтылап айтты, 1 қыркүйекке дейін мемлекетіміздің Қазақстанның шекарасына кірген көліктерге соларды заңдастыруға бір реттік жеңілдік қарастыруды тапсырды. Сол жеңілдіктің сол тапсырманың негізінде бұл заң жобасы дайындалды. Оның ішінде енді экологиялық кодекске де, жаңа әкімшілік құқықтық кодекске де тағы басқа өзгерістер енгізілу арқылы қазіргі кезде Ішкі істер министрлігі бұл заңды толық шешті деп ойлаймын. Сөзіңіз аузыңызда, бір реттік алымның өзі 200 мың қайдан туындаған сома? Енді оны неліктен 200 мың? Бұл мәселені енді мемлекет басшысына тиісті органдар есептеп шығарып берген шығар. Бұл туралы сіздермен кеңескен жоқ, иә? Жоқ, бізде ақпарат жоқ бұл туралы. Ол жерде енді индустрия және инновациялық даму министрлігінің құзыретіндегі нәрсе, сондықтан бұл соманың қайдан шыққаны бізге белгісіз. Жақсы, 1 қыркүйектен кейін утилизациялық алым мәселесі не болмақ? Әлде бізді көліктер кіріп жатыр, жаппай жаңағыдай біздің байқаймыз, бұған статистикада дәлел. Қазір кезде 1 қыркүйектен кейін кәдімгі өзінің рет-ретімен келіп жатқан көліктердің барлығы, кәдімгі біздің азаматтарымыздың барлығы осындай деп айтуға болмайды, өзінің заңда көрсетілген талабына сәйкес кедендік алымдарын, утилизациялық алымдарды, басқаларын төлеп, кәдімгі қазіргі кезде реттеп рәсімдеп жатқандар бар. Оған ешқандай мүмкін кедергі жоқ. Енді кейбір адамдардың жаңсақ пікірлерге еріп, 1 қаңтардан бастап утилизациялық алым болмайды, немесе утилизациялық алымның орнына 200 мың төлейміз де, сөйтіп машинамызды рәсімдейміз деген сияқты пікірлер бар. Бұл дұрыс емес. Утилизациялық алым заңға сәйкес жүргізіле береді.
Нормалар өзгермейді ғой, иә? Нормалар өзгермейді. Енді бұл жерде бұрынғы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес утилизациялық алым 14 мамырдан бастап 2022 жылдың 50%-ға қысқартылды. Сөйтіп қазіргі кезде 50% бұрынғыға қарағанда арзан төлеп жатыр утилизациялық алымды. Жаңа мөлшерлеме іске қосылған 50% жеңілдік туралы, қанша көлік кірді, қанша қаражат табыс тапты мемлекет. Енді бұл жерде онда сандар сөйлете аламыз ба? Қазір енді 90 мың көліктің жобасында кірді. Мамыр айынан бастап. Жоқ, бұл жыл басынан бері. Жыл басынан бері кірген 22 жылы осы 11 айда кірген көліктің жобасы 90 мыңның жоқ. Енді қаржысына келген кезде бұл енді бір 150 миллиардтың айналасында. Жақсы, енді утилизациялық алымнан түсіп жатқан қаражат қайда кетіп жатыр деген сұрақ туындайды. Жалпы утилизациялық алым дегенде біз енді осы жылы әсіресе бұл сондай жырға айналған тақырып болды десек болады. Енді осының бір аражігін ажыратып көрерменге түсіндіріп өтейікші. Мысалы 150 миллиард деп отырсыз жылдың басынан бері. Бұған дейін біз оператор ұптың тарихын білеміз, иә, жағдайын білеміз. Енді қазіргі 150 миллиардтың өзі қомақты қаражат қайда жұмсалады? Бұны біз жаңадай айтып бере аламыз ба, ашық? Жоқ, енді жоспарлар бар. Экологиялық кодекске сәйкес, экологиялық кодекстің талаптарына сәйкес нақты бағыттарға жұмсалады. Қазіргі кезде енді мынау экологиялық мәселені реттеу үшін жасалған мемлекеттік бағдарламалардың бірі бұл авто өндірушілерді қолдау, отандық авто өндірушілерді қолдау. Оның үшін сол арқылы экологияға бөлінетін зиянды автокөліктердің бөлінетін газдық және тағы басқа экологиялық зияндардан арылудың бір амалы деп сол салаға бөлінеді. Және басқа да мынау қатты тұрмыстық қалдықтар бар, сосын иесіз қауіпті қалдықтар бар. Осыларды реттеуге жұмсалады. Енді қазіргі кезде жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, кезінде ROP деп айтамыз ғой, енді оператор ROP-тың кезінде 6 жыл жұмыс істеген кезінде туындаған мәселелерге байланысты сол кездегі тексерулер жүріп жатыр. Сондықтан бұл мәселелерге байланысты кейбір бағдарламалар тоқтап тұр. Жасыра алмаймыз, өйткені әрине тексеріс жүріп жатқан кезде қоса қабаттасып ол бағдарламаларды жүргізу мүмкін емес. Бірақ келешекте жаңа біздің басшылықтың және экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің тапсырмасына сәйкес жасыл даму акционерлік қоғамының стратегиялық жоспары қабылданып, жаңағы тиісті салаларға қажетті қаржы, соның барлығының жоспары жасалды. Бұл келешекте жүзеге асырылатын болады. Жаңа өз сөзіңізде бірнеше жобалар тоқтап тұр дедіңіз, иә? Тұралап тұрған жобалардың ішінде мына тұрмыстық қалдықтарды басқаруға қатысты, өңдеуге қатысты мына кәсіпорындардың жұмысына нұқсан келді ме? Қандай жобалар тоқтап тұр? Жоқ, енді бұл жерде тоқтап тұрған ЭКА қолдау деген жобамыз бар. Енді бұл қолдау тоқтап тұрған себептері әртүрлі. Енді бұл жерде тоқтап тұрған кезде олардың енді қаржыландыру жұмыстары жүрмей жатқанымен, ол салаға тиісті, атқарылуға тиісті бағдарламалардың барлығы қазіргі кезде пысықталып, заңға сәйкестендіріліп жатыр. Енді бұрынғы кезде бұл саладағы кемшіліктердің көбісі заңның нормаларына сәйкес емес, яғни ішкі құжаттармен реттеліп, соның салдарынан енді біздің басшылық қазіргі кезде осыны заңның шеңберіне алып келіп, заңның талаптарына сәйкес жұмыс істеу үшін арнайы бағдарламалармен пысықталып жатыр. Және бұның автоматтандырылған ақпараттық жүйесінде қоса жаңартып жатыр. Жақсы. Талғат мырза, мынадай бір сұрақ, оператор ROP-ты жаңа сөз еттік қой. Енді бұл жасыл даму бар қазір бізде. Енді айырмашылығын атап өте аламыз ба? Негізгі қазіргі мысалы жаңадан құрылған жасыл дамудың негізгі функциясы несімен ерекшеленеді? Енді бұл жерде ерекшелікті
табу қиын шығар, бірақ дегенмен енді 2022 жылғы 18 қаңтардағы үкіметтің қаулысына сәйкес, 20-шы қаулысына сәйкес, бұрын жеке меншікте болған оператор Роб жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құзырына қарайтын міндеттемелер, бұл мемлекеттік 100% мемлекеттің қарауына қарайтын жасыл даму акционерлік қоғамына берілді. Яғни бұл жерде бұл жеке компаниядан бұл түсінікті функция мәселе функция жағын тоқтатты. Одан бөлек бұрын оператор Роб бұл утилизациялық алымдармен ғана айналысып келді. Қазіргі кезде жасыл даму акционерлік қоғамының негізі болған бұрынғы жасыл даму акционерлік қоғамының парниктік газдармен күрес және қауіпті иесіз қауіпті қалдықтармен басқару саласы бізге утилизациямен қосымша жұмыс істеліп отыр. Яғни Роппен салыстырған кезде осы екі міндеттеме қосымша атқарып отыр қазір кезде Роп. Жасыл даму акционерлік қоғамы. Талғат мырза, жаңа өз сөзіңізде мына отандық авто өндірушілерді қолдау мәселесін сөз еттіңіз, жасыл даму акционерлік қоғамының негізгі функцияларының бірі. Енді бүгінгі таңда біздің авто өндірушілер отандық қаншалықты жаңадай сіздерден қолдау сезініп отыр? Сандар сөйлете аламыз ба? Қанша сомаға олар қаржыландырылды? Және бүгінгі таңда енді отандық авто өндірушілердің де көлік шығару мәселесіне келетін болсақ, бүгінгі таңда баға мәселесі бар, сапа мәселесі бар. Және де 4% жеңілдетілген несие бар. Жалпы бұл нарықты қалай сипаттайтын едік? Қазіргі жағдай қандай? Енді жалпы нарыққа талдау жасау бізге енді қиындау болар, бірақ енді жалпы авто өндірушілерді қолдауға байланысты келген кезде қазір нақты қаржылық болсын және кәсіби болсын байланыстардың нәтижесінде авто өндірушілер отандық жасыл даму акционерлік қоғамының тарапынан үлкен қозғалыстың болып жатқанын сезіп және жұмыс істеуге ынталы. Өйткені бұл жерде бұны айтатын себебіміз мына қазіргі кезде бұрын қордаланып қалған қарыз дейміз ғой, енді мына Роптың кезіндегі 4-ші кварталда төленбеген 21-ші жылы және 22-ші жылы 18 күнде төленбей қалған қарыздарға байланысты бұл авто өндірушілердің қарыздарын қазіргі кезде құқықтық жағынан бүткіл реттеп жасыл даму акционерлік қоғамы қазіргі кезде қаржысын да өтеп берді. Соның арқасында қазіргі кезде біздің жаңағы қарапайым халқымыз сертификаттары қолында ұстап отырған немесе жаңағы қаржысын алуға тиісті азаматтар осы авто өндірушілермен барып олардың қарыздарының барлығы қазіргі кезде шешіліп төленді. Сондықтан бұл кісілердің де келешекте қазіргі кезде жалпы азаматтармен тығыз байланыста жаңа көліктерді әкелуге мүмкіндігі ашылып отыр. Отандық авто өндірушілерге деген қолдау мәселесін мен түсінбедім сәл. Қандай қолдау шаралары бар сіздердің атыңыздан? Жоқ, біздің тарапымыздан енді ол кісілерге жаңағы азаматтарымыздың өткізген техникаларына сертификат беру арқылы олардың тауарын алуға мүмкіндік береміз. Яғни олар біздің азаматтар көне техникаларын өткізетті, сертификат алатты, салон авто өндірушіден, қазақстандық авто өндірушіден сол сертификатпен жеңілдік алады. Яғни бағасы арзандау болады. Қанша пайыз жеңілдік? Жоқ, ол жерде енді суммасы бар, 2 миллион бар, 500 мың бар, енді өткізген техникаға сәйкес. Мен білуімше техниканың өзі тапшы сияқты әлі күнге шейін. Жаңа техникалардың саны аз еді. Өзімде мысалы бір салондардың біріне бардым, техника болсын, көлік болсын әлі де тапшы. Оған енді сіздің құзыреттілігіңіз емес шығар? Біздің құзыретімізге кірмейді енді бұл мәселе. Сондықтан мен сұрап отырғаным, енді мына сізге беріп отырған жеңілдетілген сертификат қаншалықты кәдеге жарата алады ол? Ол бүткіл сертификатты, мысалға былай ғой, Ернар, мына сертификатты мен техникамды өткіздім,
Өткіздім де сертификатты қолыма алдым. Сол сертификатты әкеліп, салонға өткіздім, жаңа авто өндірушілерге өткіздім. Олар сол сертификатты автоматтандырылған ақпараттық жүйе арқылы біздің жасыл дамуға белгі бергеннен кейін біз сол суманы олардың есеп шотына аударып береміз. Sonda bu qarzı jağınan. A jağağa 4% baylanıstı aytıp qaldınız go. Ol jerde de jeñil avtokölüklerge jäne awıl şarwaşlyk tehnikaların qoldawı üçin 130 milyard teñge olarga bölindi. Awıl şarwaşlyk tehnikalarına jäne jeñil avtokölüklerge 4%. Jäne ol endi biz ol aqşalarda tikeli awdargan joqpıs. Ol jäğağa qazı tolıq igerilgen, e? Ya, öndürüşlerde qoldaw qor arqılı so jaqqa böldük. Olar jäğağa avto öndürüşlerge tiyisli ikinci dengeli banklar arqılı qarjılandırdı onu. Tolıq igerildi o kez. Tolıq igerildi, ya. İkinci etap жүзеге асатқан сияқты қазір. Енді оны қазір кезде ол бізге қатысы жоқ деп айтуға болады. Өйткені бұл қаржылар револьверлік тәсілмен дейді. Яғни бұған дейін несие алған азаматтардың қайтарған сомалары жиналады ғой. Осы сомалардың есебінен ғана берілетін несие қазір кезде. Екінші этапта ол. Жасыл даму толығымен мемлекет көлкеннен кейін жалпы біздің аутилизациялық алым мәселесін толық реттей аламыз ба? Енді кез келген нәрсені халық не дейді, сіздер білесіздер ғой. Мысалы, осы салада жүргеннен кейін әлі күнге шейін көптеген сұрақтар туындайды. Жалпы кез келген мемлекетте бұл аутилизациялық алым мәселесі бар. Ya, мемлекет айналысады ма? Енді көбісіне мемлекет айналысады. Негізінен дамыған мемлекеттердің көбісінде мемлекет айналысады бұл саламен. Енді жаңа айтып отқаныңыздай, бұны реттеу мәселесі екінші жағы туындайды. Яғни біздің жасыратын ештеңе жоқ, халықтың кейбіреуінің көкейінен шықпай жүрген мәселе осы жағы шығар. Енді халықтың көкейіне тағы бір қаттырақ тиетіні, бұл қаржылық жағынан келген кезде халықтың қалтасына тиетін болғандықтан бұл әрине қоғамда дұрыс пікір қалыптастырмауы мүмкін. Бірақ дегенмен енді мемлекеттің дамуы үшін және мемлекеттің осы құрылымдардағы жаңағы қалдықтарды басқару үшін бұл утилизациялық алым керек. Кез келген мемлекетте. А бұл утилизациялық алымға сәйкес оның келешекте заңның шеңберінде құқықтық жағынан біз саналы түрде осыны басқару механизмін дамыту қазіргі кезде біздің жасап жатқан міндеттеріміздің бірі. Рахмет, Талғат мырза. Өкінішке қарай эфиріміздің уақыты шектеулі. Мен түсінемін, мен жаңағыдай бұл тақырып, ауқымы кең тақырып, әрі кешенді жүйелі жұмысты қажет етеді. Сондықтан да алдағы уақытта өзіңізді сұхбат алаңында күтеміз. Мына бір түйткілді тақырыпты кеңінен тарқатып айту үшін сұхбат алаңына әзір өзіңізді шақырамыз. Рахмет. Қадірменді көрермендер, естеріңізге салайық. Бүгінгі бағдарлама барысында утилизациялық алым төңірегінде тақырыпты қозғадық. Студия қонағы Маханов Талғат, Жасыл даму акционерлік қоғамының баспасөз хатшысы. Уақыт тауып сұхбат бергеніңізге алғыс. Ал әзірге сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз. Өз пікірлеріңізбен біздің әлеуметтік желілерде бөлісіңіздер болады. Алдағы уақытта бұл тақырып төңірегінде тағы да сұхбат жазатын боламыз. Сол сұрақтарды міндетті түрде сұхбат алаңында көтереміз. Амандықта, саулықта, қайта жүздескенше.